Досыңыздың кім екенін айтсаңыз, сіздің кім екеніңізді айтып беремін. Мұратыңа жеткенше дос пен дұшпанға сыр берме. Өзіңе дос іздемейтін адам өзіне өзі дұшпан. Сізді тек жоғарыға қарай жетелейтін жандармен дос болыңыз, себебі төменге тартқысы келетін адамдар толып жатыр. Сіздің қателеріңізді көрсететін дұшпаныңыз, оларды жасыратын досыңыздан әлде қайда артық. Егер тағдыр адамға ерекше қолдау көрсетсе және оған әлемдегі ең үлкен бақыт сыйлағысы келсе, ол оған адал достар береді. Мың досты көп демегейсің, бір дұшпанды аз демегейсің. Ең жақсы дос ана, ол ешқашан жамандық тілемейді. Кім кімді дос тұтса, соған пейілін білдіріп қойсын. Досыңды соншалықты құлай сүйме, күндердің күнінде дұшпаның болып шығуы мүмкін. Дұшпаныңмен де қатты жауласпа, күндердің күнінде досыңа айналуы мүмкін. Жаман дос көлеңке, басыңды бұлт алса, іздеп таба алмайсың, басыңды күн шалса, қашып құтыла алмайсың. Айна менің ең жақын досым. Өйткені мен жылаған кезде ол ешқашан күлмейді. Дос үшін өлу қиын емес, ол үшін өлуге тұрарлық дос табу қиын. Күн жаманы тынады жауын болып, дос жаманы тынады жауың болып. Күле сәлем бергеннің бәрі дос емес, күңірене сын айтқанның бәрі жау емес. Достық асықпай өсетін өсімдік секілді. Ол пісіп жетілуі үшін талай сыннан өтуі керек. Күншілдерді тұйыққа тіреу үшін көшеге балдақпен шығу қажет секілді. Достарымыз бен қастарымыздағы қандай да бір адамгершілікті тек біздің дәрменсіз күйіміз ғана оятпақ. Достық өмір үшін ең қажетті нәрсе. Өйткені ешкім ешқашан да барлық басқа игілікке ие бола тұрса да, дос жарансыз өмірді қаламақ емес. Достарыңмен қатынаста тек олардың қолынан келетін іс істеуге кеңес бер. Оларды жақсылыққа жетеле, әдептілікті бұзба, бірақ нәтижеге жетуге үміт жоқ. Өзіміз қандай қарым-қатынасты қаласақ, достарымызға да дәл сондай қарым-қатынаста болайық. Есіңізден шығармаңыз, қиындыққа төтеп берген достық ең жақсы қарым-қатынас саналады. Нағыз шынайы достар алмаз сияқты, аса қымбат әрі сирек кездеседі. Жалған достар күзгі жапырақ тәрізді аяқтың астында. Маған достық та, шындық та қымбат. Дегенмен әрқашан шындықты бірінші орынға қоямын. Әрдайым достықты да, қастықты да сезіну керек. Керісінше, біріншісі қауіпті болып, екіншісі өршуі мүмкін. Ертең не болатынын ешкім білмейді. Кіммен жүргеніңе, кіммен дос болғаныңа мұқият бол. Өйткені бұлбұл гүлге, қарға қоқысқа жетелейді. Егер біз ақыл ойымызды тыңдар болсақ, онда бізде ешқашан махаббат болмас еді, ешқашан достық та болмас еді. Егер махаббат жайлы оның әдеттегі көріністеріне қарап пікір айтар болсақ, оның достықтан гөрі дұшпандыққа көп ұқсас екенін көрер едік. Данышпан патша шын достар қандас туыстарға жақын болады деген. Дегенмен сіз өзіңіз нағыз дос болуыңыз керек. Бұл бізден күш-жігерді қажет етеді. Тұрақтылық болмаса, достықтың да, махаббаттың да құны жоқ. Қанмен бекітілген достықты жаннан безген жаман бұзады. Байлықтан артық достық бар, достықтан артық байлық жоқ. Жүргендер көп достық атын малданып, қалмағайсың сенде бірде алданып. Құрметті оқырман, видео ұнаса лайк басып, комментарий қалдыра кетіңіз. Және де каналымызға тіркеліп алуды ұмытпаңыз.